Қазір ойынның бәрі жақсы болады. Қимылдама. Мама келеді барлық. Басына қатты удар алған сияқты. Тыныштар. Қаттырақ ұстаңыз. Қазір обезболивающий салам, жақсы болып қалады. Қолын қаттырақ ұстаңыз. Мен емес маманы. Қазір нормально. Жоқ, мен емес. Мама, мен емес маманы. Мен емес маманы. Мама! Мама! Сабыр сақтаңыз. Біз анамызды құтқарып үлгермедік. Бірақ мен скорый мамаға келгенін білмей қалдым. Менің кінәм. Кешірші мен кінәм. Кешірші мамаға келгенін білмей қалдым. Мамам! Сабыр сақтаңыз. Сабыр сақтаңыз. Менің кесірім, мам, кешірші. Асық, өз-өзін алшы. Мамамыз кейін алайық. Ол өзінің қатесін түсініп тұрған жоқ. Мен ондай шакалдарды аямау керек. Сенің мамаң, ол менің мамам. Бірдеңе десеңдерші, неғып үндемей десеңдерші. Достығымыз қайда біз? Сенің костюм киген офиста заңгер болғаныңды көрсем менің арманым жоқ болады. Менің сол аяғы ауру. Оқышпын. Қазір оқитын заман. Түнде қаңқыратындардың ұйқасына ермей жүремін. Мен саған қанша рет айттым, қазір төбелесетін емес, сабақ оқитын заман еді, балам. Анау әкеңнің төбелесін өлген аз болды ма? Өзің ұруың керек еді, брат. Саған келем деген шыдамадық. Өзің сөйлешші арағай. Маза жоқ. Шакал құсап барлығыма жабылып, сындырып тастаймын деп ойлап тұрсыңдар ма? Ей, шакал деп сен айтпай-ақ қойшы, мақұл ма? Мамаң өліміне мен кінәлап жүрген шығарсың. Бірақ оған сен кінәлісің. Маған қарсы шықпауың керек еді. Өлтіріп тастайықшы намалды. Өліп қалмай тұрғаның бүгін. Мына жерден кетіп қал. Отыр, қайда кетесің? Қуасың ба? Маманың кегін алмаймыз ба сонда? Жарайды, жігіттер. Мен газданды өлтіртсем, кегімді аламын. Сосын бұның ағайындар келіп менен кегін алады. Бұл тема бітпейді, жалғаса береді сосын. Мамам тірі кезінде айтушы еді. Көшенің балдарына ерме. Жаман ортамен араласпа. Өкінішке орай өз ортамда өзім құртып алдым жігіттер. Соны түсіну үшін менің шешем өлу керек болыпты. Спорт жаман емес, айналсыңдар. Өздерін денсаулықтарың үшін. Сосын жақындан қорғау үшін. Бірақ кек алу үшін емес.
Балалар, мектеп бітірулеріңмен құттықтаймын. Кіп кішкентай болып, осы мектепке бірінші сыныпқа келгендерің әлі көз алдында. Міне, 11 жыл өтті де шықты. Мен сендерге ақ жол, сәттілік тілеймін. Жоғарғы оқу орындарына түсіп, сол оқуда білім алып, сол білімнің жемісін көріңдер. Біз сендермен тек мақтанатын болайық. Ал енді мектебіміздің мақтанышы, алтын белгі иегері Азамат баламызды ортамызға шақырайық. Sen altın böyle almadın mı? O iyice öğretti. O erkek altın bulmayı tabii. Құрметті сыныптастарым, сіздерді мектепті тәмамдағандарыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Достығымыз ажырамасын. Ата-аналарыңызды үмітлемейінше ақтауға тырысыңыздар. Ол кісілерді барынша қуантуға тырысыңыздар. Бәлкім менің анам тірі болғанда аураларыңызды менің қуанышым көріп отырар еді. Балам, сен үшін біз қуаныштымыз, қатты қуанып отырмыз. Сен біздің баламызсың. Иә, Азамат, осында отырған барлық ана сенің де анаң. Солай ғой. Иә. Ne mat? Sonda biz mamalarsızga koyduk beni. Қыздар неге жылап жатсың да? Tabii bәріміз естелікке өзіміздің классқана болып суретке түсіп алайықшы. Сөйтіңдер. Кімде бар телефон? Икс бар еді сол мен сөйтті. Асқар давай. Так, мен нәрсеге тұрам. Все, дайынбыз ба? Түсіресің ба? Так, давайте мен сіздерді фотоға түсіріп алайық, сосын екі көрпе жіберейін, бәрі дайындалды. Бәріміз аттестаттарымыз көрсеткісі отырайық. Раз, два, три, түсірем. Иә, Не дейсің? мен жауабым иә. Енді түсінесіңдер ме? Қарасың